Оларды күн сайын жеңіз. Онколог тоқішекті қатерлі ісіктен сақтайтын 7 тағамды атады. Қатерлі ісік өте қауіпті ауруға жатады. Оны дер кезінде анықтау қиын. Аурудың дамуын болдырмаудың бір жолы күнделікті рационға белгілі бір тағамдарды қосу керек. Онколог Николай Оразовскийдің айтуынша, көп жағдайда онкологиялық аурулар ішектің қатерсіз ісіктері, полиптер мен аденомалардан дамиды. Олар колоноскопия кезінде байқалып, алдын ала жойылады. Сондай-ақ нәжісті талдау арқылы қатерлі ісік ауруын ерте кезеңде анықтауға болады. Тоқішектің қатерлі ісігін анықтау үшін жамбас мүшелердің және құрсақ қуысының КТ және УЗИ тағайындалады. Нәжістің режимі мен сипатындағы кез келген патологиялық өзгерістерге газ түзілуінің жоғарылауына, жүрек айнуына, іштің кебуіне, салмақ жоғалтуға, темір тапшылығына уақытында жауап беру маңызды. Кез келген денсаулық мәселесі дәрігерге қаралуға себеп болуы керек деп ескертті Николай Оразовский. Енді нені көп жеу керек? Жарма мен нанды көбірек жеңіз. Онкологтың айтуынша, тоқішек қатерлі ісігінің негізгі қауіпті факторларының тізімінде генетикалық бейімділік жатады. Бұдан бөлек, ішектің созылмалы қабынуы, алкогольді пайдалану, темекі шегу, егде жас, дұрыс тамақтанбау. Сонымен сарапшының пікірінше, тоқішектің қатерлі ісіктерінің алдын алу үшін қантты, майлы және қуырылған тағамдарды, қызыл етті, шұжықтарды және ысталған еттерді пайдалануды шектеген немесе толығымен бас тартқан жөн. Басқа өнімдер керісінше сіздің диетаңызға мүмкіндігінше жиі қосу пайдалы болады. Николай Оразовскийдің айтуынша, бірінші кезекте дәнді дақылдар мен тұтас дәндерден алынған нан жеу керек. Сұлы, арпа, булгур, қоңыр күріш, қара құмық, киноа, қабықты. Бұл дәнді дақылдар ісіктердің өсуін тоқтатуға көмектеседі. Жақында Пенсильвания университетінің Перелмен атындағы медицина мектебінің сарапшылары көмірсулары аз диеталар тоқішек қатерлі ісігінің өсуін тоқтата алатынын анықтады. Алайда олар тәжірибесін әзірге тек кеміргіштерге жүргізді. Олар сондай-ақ әр түрлі диеталар қатерлі ісігі бар адамдарға қалай әсер ететінін тексерді. Бұл топта кето диеталар ісіктердің өсуін бәсеңдететіні белгілі болды. Авторлардың пікірінше, диетадағы көмірсулар деңгейін төмендету, бауырда колоректальды ісіктердің өсуін басуға көмектесетін молекуланы тудырады. Дәл сол молекула қатерлі ісікке профилактика ретінде де пайдалы болуы мүмкін. Гарвард ғалымдары ішекке ең зиян сусынның не екенін айтты. Қант қосылған сусындарды ішу тоқішекке зиян, оның арты қатерлі ісікке әкелуі мүмкін. Осылай дейді Гарвард мектебінің қоғамдық денсаулық сақтау мамандары. Ғалымдар 120 мың адамның деректерін тексере келіп, тоқішек қатерлі ісігіне шалдыққандарға не себеп болатынын анықтаған. Айтуынша, қанды көп сусын ішкендердің көбі ауруға тап болатын көрінеді. Әсіресе 10 жыл бойы, тіпті одан да көп уақыт бойы қантты сусындарды ішкен адамдардың жағдайы қиындау. Бірақ бала кезінде ішіп, кейін қойып кеткен адамдарға қауіп жоқ екен. Қанты мол сусын басқа да аурулардың пайда болуына себепші болуы мүмкін. Мәселен, бауырдың қабынуына, ұйқы безінің қабынуы және жатыр ісігі қозуы мүмкін. Ал сіз тәтті сусындарды көп ішесіз бе? Төменде өз пікіріңізді қалдыра кетіңіз. Денсаулығыңыз мықты болсын.